жаңалықтарымызды одан әрі баспасөзге шолу айдарымен жалғастырамыз талдау сараптама мен танымдық мақалалардың тақырыбы өзектілігі туралы әріптесім әсем самбаева айтып береді сөз кезегі өзіңде әріптес рахмет қонспек. газет халықтың көзі тілі һәм құлағы баспасөзде жарияланған мақалалардың маңыздысы біздің арнада мәдениет пен қоғам медицина мен саясат саласында нендей жаңалық баспасөзге шолуды жібер алмаңыз наурызда ақтөбеге абай елінен жылжымалы көрме келеді бұл туралы ақтөбе газеті мерейтойлар мерейлі істерге толы өтпек деген атпен мақала жазыпты бесінші наурызда облыстық тарихи өлкетану музейінде семей жерінен келген абайдың жидебай бөрлі мемлекеттік тарихи мәдени және әдеби мемориалдық музей қорының жылжымалы көрмесі ашылады деп күтіліп отыр әбу насыр әл фарабидің 1150 жылдық алтын орданың 750 жылдық мерейтойлары шеңберінде де осындай көрмелер үйімдастырылмақ. мерейтойлар аясында жалпы 160-тан астам шара жоспарланған туристерге қолжетімді ақпарат ұсыну мақсатында арнайы мобильді қосымшаны іске қосу үшін облыстық мәдениет архивтер және құжаттама басқармасына ұсыныс жолданды бұл ақпарат қобда ауданы төрт бағыт және отыз мың турист атты мақалада қамтылған өткен жылдың өзінде ғана батырлар мекеніне отыз мыңнан астам саяхатшы келіпті олардың арасында ресей мен қытайдан өзге германия канада шотландия тіпті франция елдерінен келген шетелдік азаматтар бар бүгінде аудан бойынша тарихи маңызы бар төрт орынға туристік маршрут жасақталған олар абат байтақ кесенесі қобыланды батыр мемориалдық кешені ұлт азаттық көтерілісінің қолбасшысы исатай тайманұлының кесенесі және әле патриоттық тәрбие беру облыстық орталығы адам өмірі медицинаның негізі трансплантация өмір сыйлайды деген атпен ақтөбе газеті көлемді сұхбат жариялады автор медицина ғылымының докторы профессор органдар трансплантация жөніндегі үйлестіруші жақсылық досқалиевтен саладағы қиындықтар мен жаңа технологиялар туралы сұрап білді трансплантация медицинаның шыңа. елімізде ересектерден бөлек балалардың ішкі органдарын ауыстыру бойынша да ота жасалып жатыр жасанды жүрек қалпақшасын салу фетальді жасуша мен діңгек жасуша арқылы емдеу әдістері қолданылады соңғы екі әдістің отаны ақтөбе тағы бір айта кетерлік нәрсе ішкі органдарды ауыстыру секілді аса күрделі жоғары технологиялық медициналық қызметтер біздің елімізде тегін көрсетіледі ақтөбеге кәріздік тазарту құрылғыларын салуға қажет егемен қазақстан өңірдегі осы проблема туралы жазды сұрақ сізді де алаңдатса заманауи кәріз жүйелері керек деген атпен жарияланған мақаланы оқып шығуға кеңес беремін облыс әкімі оңдасын оразалиннің айтуынша оның техникалық экономикалық негіздемесі әзірленуде әйтсе де дәл қазір кәріздік тазарту құрылғысын жаңадан салуды қаржыландыру мәселесі толық шешімін таппаған сыңайлы әзірге инвесторлар мен кел сөздер жүргізіліп жатыр баспасөз бетіндегі маңызды мақалалар легі осындай қонысбек сөз кезегі